Енді бір маңызды жаңалықты айта кетейік. Президенттік жастар кадр резервіне іріктеу қатысушыларына жіті тексеру жүргізілетін болады. Комиссия олардың адалдығын, құжаттарын жан-жақты қарайды. Егер үміткер өзі туралы жалған ақпарат берсе, ол кез келген кезеңде іріктеуден шығарылады. Мұны естен шығармаңыздар. Егер үміткер туралы нақты мәліметіңіз болса, комиссияға жіберуіңізге мүмкіндік бар. Мәселенің мән-жайын толықтай анықтауға мүмкіндік бар. Іріктеудің келесі кезеңіне өткен қатысушылардың орташа жасы 30 және одан жоғары. Олардың арасында шет елдерде Қазақстанның үздік жоғарғы оқу орындарында білім алғандар бар. Іріктеудің келесі кезеңіне өткен 48 үміткер Америка Құрама Штаттары, Ұлыбритания, Қытай, Сингапур секілді шет елдерде білім алған. Ал 198 үміткер Қазақстанда шет елде оқыған екен. Тек қана Қазақстанда білім алғандар саны 286, оның 138-і еліміздің үздік жоғарғы оқу орындарын тәмамдаған. 19 үміткер Ресей Федерациясында білім алған. Енді айта кетейік, президенттің жастар кадр резервіне іріктеудің әлеуетті бағалау кезеңіне 549 қатысушы өтті. Әлеуетті бағалау кезеңінен кейін сарапшылармен сұхбат өтеді, оған алдыңғы кезеңдерде үздік нәтиже көрсеткен қатысушылар жіберіледі. Одан кейін президент әкімшілігі құратын комиссия іріктеудің алдыңғы кезеңдерінен табысты өткен әрбір үміткермен жеке-жеке әңгімелеседі. Біз осы тақырыпты тарқату үшін студиямызда арнайы маман шақырған едік. Ғалымжан, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, әріптестер, құрметті көрермендер. Бүгін біздің студиямызда қонақта Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігінің мемлекеттік қызмет департаменті директорының орынбасары Думан Әбілов келіп отыр. Ассаламу алейкум, қайырлы таң, қош келдіңіз. Бүгінгі күніңіз қалай? Жақсы. Енді біздің, шүкір рахмет, біздің қыздарымыз, әріптестеріміз біршама ақпаратты көрермендерге жеткізді. Дегенмен дәл қазір сұхбатымды соңғы кезде ақпараттық порталдарда, әлеуметтік желілерде ерекше қаралымға, оқылымға ие болған сұрақтан бастағым келіп отыр, осы мәселені көтерген келіп отыр. Президенттік кадрлық резервтің бірінші турынан өте алмай қалған бір шама қатысушы бірігіп мемлекеттік істер агенттігіне тестті қайта өткізу керектігі туралы хат жазды. Бірнеше аргументтерінде келтірген, енді осы тақырып туралы толықтай тарқатып айтып берсеңіз. Енді президенттік жастар кадр резервін жасақтау үшін арнайы онлайн платформа құрылған еді. Ол кезде барлық жаңағы кезеңдер барынша автоматтандырылған. Сол кезде қолдану келісім шартын әр үміткер өзі танысып, оған қол қойып, онымен келіскен. Яғни белгілі бір шектеулер өзіне алған. Енді көбісі жаңағы шағым келтіретіндердің тестілеуді қайтадан өту жөнінде түсіріп жатыр шағымдар. Бірақ жаңағы айтап өткенде қолдану келісім шартында олар алдын ала білген келесі тестілеуді екінші рет өте алмайтындығы жөнінде. Ал негізгі шағымдың мәні қандай болып тұрсында? Бұл реттен аргументтер. Мысалы айтып өтсем, жаңағы онлайн платформада 7312 адам барлық адам тіркеліп, өзі үміткерлігін білдірген. Соның бірінші кезеңінен тек 5745 ғана өткен. Белгілі бізге белгісіз себептермен жаңағы қаншама 1000-нан астам адам өте алмай қалған. Енді жаңағы қолдану келісім шартында олар білген, өте алмай қалса олар қайтадан тестілеуді екінші мәрте тапсыра алмайтындығы жөнінде барлығына мәлім болды. Енді ол жерде аргументтерін келтіре кетейік, қымбатты көрермендер. Тестілеу 24 сағат бойы өтті, яғни бір қатысушы сұрақтарды екіншісіне бере алады деген сондай бір шағымдар білдірген. Бұл мүмкін бе? Әлде сұрақтар алмасып отыра ма нұсқалар? Бұл SHL тестілері жалпы халықаралық беделі бар компаниямен құрастырылған тестілер, жаңағы халықаралық тәжірибеде кеңінен қолданылатын персоналды іріктеу және бағалау саласында. Жаңағы бірінші кезең қабілеттерін тестілеу, вербалды және сандық тестілеулер үміткерлердің адалдығына бағытталған. Бұл жерде ешкімнің біреуге жаңағы тестілеуді беру ол мүмкін болмады, өйткені барлығы онлайн түрде автоматтандырылған. Және екінші кезең верификациялауда үміткерлер камераның алдында өздері тапсырғандығы жөнінде тестілердің басқаша түрлерінен тест тапсырды. Яғни бірінші тестілер мен екінші тестілер айырмашылығы болды.
Екі нұсқа. Енді бұл жерде айтып тұрғаны онлайн түрде болды. Мысалы, бірінші тест суретке түсіріп алып, әлеуметтік желі арқылы екіншісіне жібере алады деген секілді аршаң білдірді. Енді осы тұрғыда сұрап жатқан ол жерде нұсқалар өзгеріп тұр ма? Нұсқалар өзгеріп тұрды. Екінші кезеңде, жаңағы сіз айтқанда бірінші кезеңде телефондарына түсіріп алса да, екінші кезеңде тестілердің нұсқалары басқа болды. Екінші мәрте өткен адамдар оны дәлелдейді. Түсінікті. Рахмет. Енді осы тестілер туралы толығырақ айтып өтсеңіз. Мемлекет халықаралық жүйеге сай жасалған деген секілді осы тұрғыда. Жаңағы халықаралық беделді компания әзірлеген тестілер бірінші кезеңінде қабілеттерін анықтауға бағытталған тестілеу вербалдық және сандық тестілеулерден тұрды. Ол үміткерлердің күрделі мәтіндік және сандық ақпараттармен жұмыс істей білу қабілеті, жаңағы сыни ойлау қабілеті, логикасы соны анықтауға мүмкіндік берді. Сондай оның құзыреттерін және ол тестілер ешқандай арнайы дайындықты қажет етпеген болатын. Яғни жаңағы өту деңгейі де барынша оңтайлы болды. Ең қиын емес, және ең оңайы да емес. Орташа деңгейде болды. Түсінікті. Енді жаңа мемлекеттік істер агенттігіне қатысушылардың бағана шағымына оралғым келіп отыр. Мемлекеттік істер агенттігі шағымды қарастырып, оларға екінші рет қайта өтуге мүмкіндік беруі жалпы бола ма, болмайтын жағдай ма? Енді жаңа айтылып өткендей, қол қойды, болды. Қолдану келісім шартына қол қойғаннан кейін екінші мәрте қарастырылмаған, екінші мәрте өте алмайды. Түсінікті. Енді төбелестен кейін жұдырықтарын сермеп жатқан болмайды деген секілді бұл жерде. Енді жалғастырайық, президенттік кадрлық резервке өтінім берген қатысушылардың ішінде жаңа біз айтып өттік, қазақстандық шетелде жүрген 46 отандасымыз бар екен. Енді олар өтіп жатса, жаңа жеке әңгімелесу бар, осы жеке әңгімелесуге олар келу міндетті ме, әлде қалай болмақ? Енді жаңа іріктеудің айтылып өткендей, барынша көп кезеңдері барынша автоматтандырылған. Яғни құжаттарды қабылдау, тестілеу өту, жаңа эссен жазу, жобаларын қорғау барлығы автоматтандырылған. Бұл жерде онлайн жаңағы адамдар шетелден, әрбір жерден өздері іріктеуден өте берді. Енді жаңағы әңгімелесуге олардың президент кадр жастар резервіне іріктелгісі келсе, жаңағы үміткерлердің өздерінің мүдделерінде олар мүдделі болып келу керек. Келу керек. Астанаға келіп, әңгімелесуден өтуге өздері мүдделі деп ойлаймын. Мысалы, олар Лос-Анджелесте, Лондонда оқып жатса, қазір оқуда жібермей жатса, яғни енді өздерінің қолдарында дейсіз ба? Өздері үміткерлік білдіргеннен кейін. Енді тағы да бір келесі бір сұрақты қойғым келіп отыр. Менің ойымша тек қана біз емес, әлеуметтік желідегі оқырмандарымыз бар, біздің тікелей эфирде көрермендерімізді мазалап тұрған сұрақтардың бірі. Қатысушылар тізімінде қазірдің өзінде жоғары қызмет орындарында отырған мемлекеттік қызметкерлер қатысып жатыр. Жоғары орында отырған. Бірнеше ақпараттық порталда тіпті есімдері де шықты. Бұл жоба енді президенттің айту бойынша талантты жастарға әлеуметтік лифт болатын жоба деді. Ал енді бұл жерде шенді қызметкерлердің қатысуы қалай болды екен? Комитеттің орынбасарлары отыр, төрағалардың орынбасары қатысты дегендей, комитеттің төрағалары қатысты дегендей. Енді олардың өзі қазірдің өзінде жақсы қызметте отқан жандар ғой. Енді жаңа жастарға мүмкіндік берілмей жатқан жоқ па деген президенттік жастар кадр резервін жасақтау үшін арнайы президенттің жарлығы қабылданып 27 тамыздан. Онда тек қана мемлекеттік қызметшілер бойынша бір ғана шектеу ғана бар. Президент сайлаған мемлекеттік қызметшілер, президент лауазымдарына тағайындаған мемлекеттік қызметшілер осы іріктеуге қатыса алмайды. Қалғандарына шектеу жоқ. Яғни кім үміт білдірілген жаңағы мемлекеттік қызметшілер оларға шекте орнатылмаған. Бұл олардың өздерінің құқықтары болып табылады. Және менің ойымша енді жаңағы өздері, сіз айтып атқандай, мемлекеттік қызметшілер өздерінің бақтарын сынап көрген. Яғни ертең өтіп жатса олар қазіргі уақыттағы лауазымдарына сай болады. Жақсы лауазымда отырғы байғарауысыз. Енді басшылық қызметте.
жанағы сіз айтып атқандай бар, бірақ ел аузында жүрген азаматтар болғаннан кейін бақ құралдарында шығып кеткен шығар. Бірақ олар бүкіл барлық қатысушылардың тек 5-тен 1 бөлігін ғана құрайды. Өзде аз мемлекеттік қызметшілер. Жалпы жастардың басым көпшілігі квазимемлекеттік және жеке сектордан қатысып атқан жастар. Барынша енді дарынды жастар, бұл резервтің мақсаты 300 ең лайықты, ең дарынды жастарымызды іріктеу болып табылады. Яғни бұл жерде шектеу жоқ, 35 жасқа дейін болса, яғни президент өзі тағайындамаған мемлекет қызметкерлер қатыса алады бұл жерде. Енді қатысып жатқан комитеттің төрағаларының орынбасарлары, комитет басшылары енді өздері біледі дегенде ғой бұл жерде. Жастарға орын бере ма, бермей ма, бәлкім бақтарын сынап көрді. Енді бұлар өздерінің бақтарын сынап қатысып атқан. Санасына байланысты деген секілді ғой бұл жерде. Түсінікті, енді қатысушылардың, яғни 80% мемлекеттік қызметке мүлдем қатысы жоқ екен. Енді осы тұрғыда енді олар өтіп жатса, егер жаңа сіз айтқан санның ішіне кірсе, соңғы құрамның ішіне кірсе, ары қарай олардың тәжірибесі қалай болмақ? Егер тәжірибесі жоқ қой мүлдем олардың, оқытасыздар ма? Сол туралы айтып өтсеңіз. Енді жаңағы президенттік жастар кадр резервінің қағидаларына сәйкес жаңағы тәжірибесі дегенде 5 жыл олардың жұмыс өтілі болу керек. Әрбір салада 5 жыл ең кішігірім жаңағы талап. Бұл адамдар ертең кадрлық резервке іріктеліп жатса, тағайындалар алдында оларды оқыту курстарынан өткізетін болады. Әрбір мемлекеттік лауазымға және саласына, спецификасына байланысты тиісті оқу курстарынан өтіп, яғни 300 адам іріктелген адамдар барынша лайықты дедік қой, жаңа дарынды адамдар. Яғни тағайындалар алдында барынша оларды лауазымға сәйкес болу үшін оларды тиісті курстардан өткізетін болады. Яғни тағайындалар алдында ғана. Ол тағайындауды күту керек бірінші. Содан кейін ғана. Әлде осы 300 адамды өткізіп болғаннан кейін 300 адамды барлығын мемлекеттік академиядан, басқару академиясынан 300 адам барлығын оқыта ма? Әлде тағайындауын күткен ішіндегі таңдалынған бір 10-15 адамды ғана оқыта ма? Сол турасында. Олар 5 жылға іріктеледі ғой. 5 жылдың ішінде тағайындалар алдында жаңағы ұлттық комиссияның шешімі болуы мүмкін оларды оқыту жөнінде. Яғни тағайындаудың алдында барынша адамды лауазымға сәйкестендіру үшін оларды тиісті оқыту курстарынан өткізеді. Бірақ 300 адамның барлығын тағайындау болады, тағайындалады деген кепілдік бар ма? Енді 5 жыл деген аз уақыт емес қой. 5 жылда лауазымдар, адамдар пенсияға шығып жатады, жаңағы зейнеткерлік жасқа, жаңағы тағы ауысымдылық болып жатады. Әрбір себептермен лауазымдар жаңағы тек мемлекеттік қызметте ғана емес қой, квазимемлекеттік секторда да жаңағы резервке іріктелген адамдар квазимемлекеттік сектордың лауазымдарына, басшылық лауазымдарына да тағайындалады. Мен ойлаймын, мүмкіндік жоғары деп. Дегенмен уақыт көрсете жатыр түбі қорытындысы. Рахмет, уақыт бөліп келгенде бірінші кезекте енді президенттің бұл бастамасы мен ойымша шынымен де талантты жастарға, ел басқаратын жастарға керемет мүмкіндік. Бүгін бізде қонақта болған Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігінің мемлекеттік қызмет департамент директорының орынбасары Думан Әбілов. Құрметті көрермендер, дәл қазір бізде шағын ғана жарнама, одан кейін сіздермен қайта қауышамыз. Алыстамаңыздар.